қазақстанда жыл басынан бері 11 әскери қызметкер көз жұмған ал соңғы үш жылда қайтыс болғандардың саны 260-қа жетіпті бұл көрсеткіш қазақстан қарулы күштерінің де армиясының да атына сын дейді депутаттар яғни тәртіпке төзімділікке тәрбиелеуге тиіс ортаға түскен сарбаздар күн өтпей сынып суицид жасауға мәжбүр болып жатыр соның салдарынан қазір отан алдындағы борышын өтеуге ниетті жас жоқтың қасы ал оларды әскери өмірді көруге ынталандыратын үгіттейтін атана атана мүлде кезеспейді. өйткені басым бөлігі сау баласы сал боп қалама деп қорқады сол үшін депутаттар армияны жасақтаудың кәсіби тәсілін табу қажет деген ұсыныс айтты соған сәйкес енді армия бірінғай келісім шарт негізінде жинақталған әскери қызметкерлерден тұруы мүмкін Қазір Қазақстан армиясында өлім жетім көбейді. Тек соңғы жылдары ғана 260 әскери ажал құшқан екен. Мәселен 2020 жылы 78, 21-де 96, 22 жылы 85. 85 солдат жолдас командир ал бұл жыл басынан бері 11 әскери қызметкер көз жұмған. Бұл көрсеткіштің 20 өз-өзіне қол салған сарбаздар. Демек, отан алдындағы борышын өтеуге келген 50 жас суицид жасауға мәжбүр болған атаналарда көріп отыр және оны қолдайды өйткені бірнеше рет әскери қоймаларда болған жарылыстар жарғаға қарсы іс әрекеттер әскери қызметкерлердің өлімі мен қайғылы оқиғаларын көріп ұлдарын әскерге жіберуге қорқады медициналық тексеруден таза болып өткен сарбаз әскерде зорлық зомбылық көріп денсаулығына байланысты бір кінәраттар пайда болып немесе белгісіз себептерден дүниемен қош айтысуда әрі әскерге кеткен жақынын жоғалтқан не сеніп тапсырған сарбазы сырқат болып оралған елдің көкейінде бір ғана ортақ сұрақ маздап тұр ол ақиқатын кім айтады деген сауал бірақ бұл сұрақтарға жауап жоқ ал сау баланың қалайша азғантай күнде жынды болып қалғанына армия жауап бере алмайды сондықтан бала барғысы ата ана жібергісі келмейді ал жауапты министрлік жастарға түрлі жеңілдіктер жасап әскер қатарына шақырудың жаңа жолдарын әзірлеп жатыр жақсы нәтиже көрсеткен сарбаз және де үлгілі тәртіппен ерекшеленген сарбаздар жоғарығы оқу орнына тегін түсуге мүмкіндік алады бұл бастаманы бүгінгі күні көптеген әскер қатарына келіп жатқан жас азаматтар тарапынан қолдау тауып жатыр ата аналар тарапынан да қолдау тауып отыр біздің ойымызша бұл жастарды ынталандыруға әскер қатарына отанын қорғауға деген ынтасын оятуға өзінің мол үлесін тигізеді ал депутаттар қарулы күштердің жеке құрамы өмірін армиямен байланыстыратын кісілерден тұруы қажет деп отыр әрі армия бірыңғай келісімшарт негізінде жинақталған әскерилерден жасақталмақшы сондай ақ бұдан былай мемлекеттің тек экономикалық прогресіне емес идеологиялық жетілуіне де көңіл бөлінгені абзал деді нұрболат жаңабекұлы информбюро алматы